Ал Алматының барлық аумағында барша қала тұрғындарымен қонақтары әнұранды бір мезгілде орындады. Санитарлық талаптармен арағашықтық сақталып айтылған әнұран барлық саябақта скверлер, жүргіншілер көшелері, метро бекеттері, медеу кешені мен Шымбұлақ курорты, сондай-ақ Көктөбе саябағында шырқалды. Мереке күніне арналған акцияның мақсаты азаматтық пен патриоттыққа, отанға деген сүйіспеншілікке тәрбиелеу, елдің мемлекеттік рәміздеріне деген құрметті қалыптастыру, олардың мәні мен маңызын түсіну. Мерекенің бастауы болып, бір мезетте шырқалған әнұранда қала тұрғындары ұйып тыңдады. Арасында бірге шырқағандар көп болды. Ал тәуелсіздіктің нышаны болған рәміздер мемлекеттігіміздің мызғымас негіздердің бірі. Оны бүгінгі ұрпақ жете түсінетіндерін жеткізді. Барша қазақстандықтарды біздің мемлекеттік мерамызбен құттықтаймын. Біздің рухани рәміздеріміз біз мемлекетке өте маңызды. Мен өзімнің әнұраныммен, туыммен және де елтаңбаммен өте қатты мақтанамын. Әнұранның авторы Жұмекен Нәжмеденов, Нұрсұлтан Назарбаев, әнін жазған Шәмші Қалдаяқов, елтаңба авторы Жандарбек Мәлібеков пен Шота Уәлиханов, ал тудың авторы Шәкен Ниязбеков. Таң атпастан бүгінгі күн райының өзгергеніне қарамастан қала тұрғындарының көңіл күйі көтеріңкі. Олар елдікті ұлықтауға қатысты қандай шара болса да дайын. Елтаңбамыз ел тарихының тереңінен тамыр тартып, ұлттық рухымызды асқақтатып, шаңырағымыздың беріктігін паш етіп, республикамыздың қанатты тұлпардай ұшқырлығын айғақтап келеді дейді қала тұрғындары. Бүгінгі рәміздер күнімен баршаңызды құттықтаймын. Алматы қаласы бойынша ерекше бүгін рәміздер күніне ерекше кеш болып өтті. Ол кештің ерекшелігі барша алматылықтар болып бір мезетте осы жерде барлық жиналған жастар үлкен кішісі мынау әнұранды орындауы болды. Оның сүйемелдеуі барлық оркестрді керемет өзінің жаңағы орынды жолымен денемізді бір шымырлататындай керемет сезімде болдық. Және бұл сезім ерекше, оны айтып сөзбен жеткізу өте қиын болып тұр маған. Ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай шаралар азаматтарымыздың патриоттық сезімін оятады, мемлекеттік рәміздерге деген сүйіспеншілігін қалыптастырады. Ал мұндай сүйіспеншілік жас ұрпаққа үлгі ұлттық тәрбие болатына даусыз қашанда. Бұл мемлекеттік рәміздер мерекесі жас өспірімдердің жалпы қазақ елінің патриотқа деген сезімін оятады. Егемендік еліміз мәңгі болсын, баянды болсын, тек қана аманшылықта, ынтымақ, бірлікте, бейбітшілікте өмір сүрейік. Бүкіл халық, бүкіл жастар патриоттық бағытта жоғарғы дәрежеде білімді болсын деген мақсатпен, бүгін осындай мерекенің болып жатқандығын білдірейік деген мақсатпен біздің жастарымыз жиналып осындай бір акцияны жүргізіп жатқан жағдайымыз бар. Алдағы күні біз медеу мұз айдынында, тағы да басқа жерлерде де өзіміздің туымен біраз жұмыстарымызды көрсеткен болатынбыз. Жаяудың үні шықпас демекші, бүгін бірлігімізді көрсетіп, қосыла көсіле әнұранымызды әуеде шалқыттық. Елтаңбамыздың еңселі болып, көк туымыз тұғырынан түспей, ашық аспанда қалықтай берсін. Барша жұрттың тілегі осындай. Қайрат Советбекұлы, Ескендір Тоғысбаев, Роза Дәулетханқызы, Алматы телеарнасы.